Петропавлда бүгіннен бастап жол жүру кестесі билет және электронды таблода өзіміздің жергілікті уақыт көрсетіледі. Бұған дейін аталмыш бекеттердің пойызында Мәскеу уақытымен қозғалса, енді жергілікті сағатпен жүретін болады. Бұл жаңашылдықта тұрғындар қалай қабылдады, тілшіміз біліп көрді. Бұған дейін вокзал қызметкерлері ғимараттағы сағаттарды Мәскеу уақытымен тексеретін. Себебі темір жол вокзалы барлық инфрақұрылымымен көршілес елдің, оңтүстік Орал өңірінің Ресей темір жолдары желілерінің қарамағында еді. Сондықтан уақыт айырмашылығы қала қонақтарын айтпағанда жергілікті тұрғындардың өздерін шатастырып, әбігерге салатын. Қала тұрғыны Нұрбол Балғабеков өз жерінде, елінде жүріп, көрші елдің уақытымен жүретін вокзалдың қызметіне ұзақ уақыт бойы таң қалып, амал жоқтықтан оған да үйренгенін айтады. Өзім 2006 жылы осында қоныс аударғанда өзім таңғалып қалған едім. Ресей елінде болып қалдым, өзім не істеймін, не қыламыз, өзің қобалжып қаласың кәдімгідей. Сосын кейін міне 2018 жылы ауысты деп естідім. Енді жергілікті тұрғындарға да қонақтарға да оңай болды деп ойлаймын. Пойыздың қашан жүретіні және қашан келетінін білу үшін енді Ресейдің уақытына қарап телмірудің қажеті жоқ. Бұдан былай жол жүру кестесі билет және электронды таблода өзіміздің жергілікті уақыт көрсетіледі. Мұның барлығы вокзал қызметін пайдаланушылар үшін ыңғайланып жасалған. Осыған дейін біздің билеттерде келіп кету Мәскеу уақытымен көрсетіліп келген. Сондай ақ қала маңымен алыс бағытқа жүретін барлық пойыздардың уақыты ресейлік болған. Енді жолаушылар шатаспас үшін осындай жаңашылдық енгізіп отырмыз. Билет уақытын шатастырып, вокзалға кейде ерте, кейде кешігіп жүретін тұрғындар мұндай жаңалықты қуанышпен қабылдады. Әрине, жергілікті уақыт болғаны жақсы, себебі әр қашан есептеп бас қатырып отыратынбыз. Енді бізге өте ыңғайлы болады, адамдар да шатаспайды. Жергілікті вокзал болғасын, жергілікті уақыт болған дұрыс қой. Күніне 2000-нан астам жолаушы қабылдайтын Петропавл станциясы енді Астана уақытымен жұмыс істеп, қалыпты режимдегі жұмысын жалғастыра бермек. Гүлжайын Алтынбекқызы, Атамекен бизнес арнасы, Петропавл қаласынан.